Сәлеметсіздер балалар, сіздермен Заңғарағай. Бүгінгі сабағымызда 7-ші сынып алгебра, нөмірі 3-те 105, нөмірі 3-те 118 есептерін шығару жолдарын көрсететін боламын. Лайк басып, комментарий жазыңыздар, каналға жазылыңыздар, достарыңызға да таратсаңыздар күшті болатын еді. Алдын ала рахмет. Я, қай тақырыптарға келіңіздер, қай есептерге келіңіздер, жазып жүрсеңіздер күшті болады. Сонымен нөмірі 3-те 105-ші есеп, Y тең X квадрат. Y тең x-тің квадраты функциясының миллиметрлік қағазда салынған графигін пайдаланып, мына нүктелер жатам ма, жатпай ма, соны мәндерінде y-тің мәнін таңыз деп. Так, негізі суреттің қажеті де жоқ негізі. Мысалы қараңыздар, x 0.175 болған кезде y неше болады деп сұрап жатыр. Мына жердегі x-тің орнына соң қоя саласыздар, болды y-тең x квадрат қой. Сол x-тің орнына 0.175-тің квадраты дейсіздер. 0.175 дегеніміз бұл 4-тен 3-тің квадраты жеке-жеке 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16. Енді өздеріңіз 9-ды 16-ға бөлсеңіздер болады. Баған түрінде бөлсеңіздер де, калькулятормен бөлсеңіздер де. Негізі 16-тан 9 деп қалдырсаңыздар болады, оны бөлсеңіздер 0.10000-5625 шығады екен. Мінекей осылай орындарына қоя бересіздер болды. Так, келесі екіншісіне қарасаңыздар, y тең 3 5 мәндерінде сәйкес x-тің мәнін табыңдар дейді. Наоборот, бұл жерде y-ті берген, яғни y 3 болса дейді, x неше болады дейді. Так, орнына қояйық, 3 тең x-тің квадраты. Я? X-тің квадраты. Бұл жерде уже мынау дәреже бар емес па? Мынаға 2-ден 1 болып керісі кетеді. X тең 3-тің 2-ден 1 дәрежесі. Бұл бізде түбірасты 3. Бұны алдағы уақытта өтеміз түбірастыға байланысты. 5 болса да солай, y тең 5 болса, бұл дегеніміз 5 тең x-тің квадраты, x дегеніміз түбірасты 5-ке тең. Так, осылай, нөмірі 3-те 106-шы есепке кеттік. Нөмірі 3-те 106. Так, y тең x квадрат функциясының графигі бойынша, аргументтің мәндеріне сәйкес функцияның мәндерін, аргументтің мәндерін анықтаңыздар дейді. Так, жарайды. Y тең x квадрат тағы да берілген. Енді біріншісі аргумент дегеніміз бұл кез аргумент дегеніміз x қой. Сонда x-тің 1.5 немесе 2.7 немесе 3.1 мәндеріне сәйкес функцияның мәндерін дейді. Яғни осыған сәйкес y-ті табуымыз керек. Тура жағында мына x-тің орнына мынаны қоя береміз. Мысалы, так, y тең x-тің орнына 1.5-тің квадраты дейміз. 1.5-тің квадраты дегеніміз 1.5 көбейтілген 1.5. Сол 1.5-ті 1.5-ке көбейтесіздер, 2.125 болады. Бәрін солай, мысалы келесінде минус 2.7-тің квадраты ғой. Бұл дегеніміз минус 2.7 көбейтілген минус 2.7. Екеу плюс болады бәрібірді, 2.7-ні 2.7 көбейтетін болсаңыздар, 7.129. Сонымен келесі екіншісі сұрағы, функцияның мәндері 2-ге және 7-ге тең болғанда аргументтің мәнін тап. Наоборот, y-ке 2 және де 7 беріп көреміз. Яғни 2 тең тура жаңа x-тің квадраты, x-тің түбірасты 2 бола салады. Немесе 2-нің 2-ден 1 дәрежесі. Так, осылай. Бұл жалпы түбірасты 2 дегеннің мәні, түбірасты 2 деген 1.414 деп, осылай жоқтап жасып қойсаңыздар болады. Калькуляторда 2 дегенді басасыздар да, и одан мынандай белгіні, түбірасты деген белгіні бассаңыздар, мән есептеп шығарып береді. Суретке қарасаңыздар, примерно сол нүктеде қиылысады. Сонымен 3-те 106-ны аяқтадық, келесі 3-те 107. Нөмір 3-те 107. Так, нөмір 3-те 107. Y-тен x квадрат функциясының графигін пайдаланып дейді, мына мәндерін сәйкес y-тің мәндерін табыңыз дейді. Тура жаңында қайтадан графикпен жұмыс жасайсыздар. Бірінші қолмен есептеп аласыздар, потом сол нүктені тапсаңыздар болады. Мысалы, біріншісінде x-тің мәні минус 2.3 болсын дейді. Сіздер аласыздар да, x-тің квадрат дегендегі минус 2.3 деп сол x-тің орнына қоя саласыздар. Минус 2.3-тің квадраты дегеніміз минус 2.3 көбейту минус 2.3. Минус таңбалар жойылып кетеді, жай ғана 2.3-ке 2.3-ті көбейтесіздер. Сонда шығады 5.129. Бәрінде солай орнына қоясыздар. Келесі мысалы x мына жерде минус 0.14 болсын дейді, минус 0.14. Сонда y тең x квадрат
значит минус 0,4 квадраты. Уже үйреніп алыңыздар, 0,14-ке 0,14-ті бірден көбейте салай, 0,16 болады. Міне, келесі екіншісінде былай дейді. Y-тері тең болғанда, яғни Y-2-ге тең болғанда, потом 0,09-ға тең болғанда X-тің мәнін табуымыз керек. Так, Y-тең X квадрат дегендегі Y-тің орнына 2-ні қоям. Тағы да е, сонда түбір асты 2, бұл жаңаға 1,414 примерно. Так, примерно жоқтап деген, мынан тең емес, тең деген белгіні емес, былай қоясыздар. Мынандай ирек, иә? Келесі 0,9-ді солай есептесеңіздер болады. Келесі 3-те 108. Негіз бұл жерде дәрежемен жұмыс жасауға берілген, иә? Y-тің X-тің кубы функциясының графигін 3-те 38 суретте мынау функция ғой пайдаланып дейді. X-тең мәндерін тағы да солай X-ке мәндер берген 1,5, минус 1,5 және минус 0,6. Сіздер осының қиылысу нүктесін табасыздар. Мен де қазір суретте ыңғайсыз, кітаптың өзімен болса мүмкін табатын едім, мына жерде электронды вариантында кішкене ыңғайсыз болып тұр. Сонда қолмен табамын. Қолмен табамын деген есептеп табамын дегенді білдіреді. Функция берілді ғой мынау, Y-тең X-тің кубы функциясының графигі ғой мынау. Мынау көріп тұрғандарыңыз. Сол X-тің 1,5 болғанда, X-тің 1,5 деген нүктесін табасыздар да, мысалы қақта, мына жерде ғой, так. Так, мына жерде ғой. Сол X-те Y-ге қай жерде қиылысатынын іздейсіздер. 3 па көрейін мен, 3 емес сияқты негізі, примерно. Мен есептеймін қазір, Y-тең X-тің орнына 1,5-ді қоямын да, осының кубын іздеймін. Значит, кубы дегеніміз уже 3 дәреже дегеніміз бір-біріне 3 рет көбейтеміз. Жаңа 2 рет көбейтіп жатыр едік қой. Енді бір-біріне 3 рет көбейтеміз. 1,5 көбейтіп 1,5. Шыққан санды тағы да 1,5-ге көбейтеміз. 3,375 шығады екен. Тура солай. Мына жерде минусты қоясыздар. Минус 0,6, 0,6 қойып бәрін осылай қойып есептей бересіздер. Келесі кезекте мынау екіншісін табатын болсақ, Y-тің мәндері уже Y-тең минус 5 және де 5-ті қоюымыз керек. Демек, мынау Y-тең X куб функциясында X табуымыз керек, Y-тің орнында именно 5 тұр. Бұл кезде уже сіздер минус таңбасы сақталады, дәреже тақ болатын болса, мына түбір асты, мынандай түбір астын іздейсіздер. Түбір астың дәрежесін 3 қойып, мына өрнектің мәнін іздейсіздер калькулятормен. Сол кезде бізде примерно так шығады минус 1,709. Негізі былай шексіз кете береді, сіздер осы 3 санды алып қойсаңыздар болады. Калькулятормен есептеп үйреніңіздер, енді 3-те 108. Келесі кезекте нөмір 3-те 109. Нөмірі 3-те 109. Так, нөмір 3-те 109. Y-тің X тағы да балар оп оңай ғой бұл жерде. Көріп тұрсыздар, калькуляторды алып аласыздар қастарыңызға, функцияны жазып аласыздар мына жерге. Потом сіздерге мәнін айтады, мен пайдаланып дейді, аргументтің дейді. Аргументтің значит біріншісі, аргументің болса X-тің мәндері минус 0,17 және де 1,12 болған кездегі сәйкес функцияның мәндерін дейді. Y табуымыз керек, яғни Y-тең X куб болатын болса, осы X-тің орнына минус 0,17-ні қойып, 3 дәреже. 3 дәреже дегеніміз бір-біріне 3 рет көбейтетінін дегенді білдіреді. Бір-біріне 3 рет көбейтеміз. Сосын 3 рет болғаннан кейін минус таңба сақталады ғой. 0,17-нің 3 дәрежесін көбейтек табай. 0,17 көбейтіп 0,17 квадраты кубы уже бізде 0,343 шығады екен. Міне, болды осылай. Енді сіздердің 1,12-ні қойып есептеп көре саласыздар. Тура осылай. Келесі екіншісі, бұл жерде енді осы Y-тең X куб, бірақ енді X-тең минус 5 болғанда дейді. Тура жаңағы емес мынау, иә? Әлде мен қайтадан шығарып кеттім мынаны. Иә, қайтадан шығарып кеттіппін ғой. Жоқ, 3-те минус 3. Бәсе, неяқта мен 0,17 қойдым. Енді 3 пен минус 3-ті жарайды. Y-3, сосын барып минус 3 болғанда X табуымыз керек. 3 тең X-тің 3 дәрежесі, бұл дегеніміз 3 дәрежелі түбір асты 3 дегенді білдіреді. Міне осыны өздеріңіз есептеп тауып көресіздер. Менің жағдайымда X-ім менде шығады мына өрнектен 1,442. Ары қарай шексіз кете береді негізі, именно бірақ осылай аламын. Түсінікті ма? Егер де минус 3 болатын болса, тура осының. Так, мысалы, минус 3 тең x-тің кубы болатын болса, екіншісі, я уже минус 3-ті қойып атқан кезде. Онда біздің x-іміз шығады минус таңбалы и тура жаңағы минус 4, минус 1,442 шығады.
Мінекі балар нөмірі 109-ші есеп осылай. Келесі нөмірі 110. Кеш айтқан балар, нүкте арқылы өтет деген есептер, негізі оп-оңай есептер. Мына нүктелер, қайсысы, мына y-тен x-тің квадраты. Y-тен x-тің квадраты функциясы арқылы графигінде жатады. Мысалы, а нүктесін алайық. А нүктесі 2 де 4. Бұның x-і 2, y-і 4 болып тұр. Мына функцияны орнына қоямыз. Y-нің орнына 4-ті қоямыз, x-нің орнына 2-ні қоямыз. 2-нің квадраты тең бола ма екен? 4, тең 2-нің квадраты 4. Тең болды, значит, біздің а тиісті жаңағы y-ге. Келесі b-ға қарайық. 3, ой, b нүктесі бізде минус 1 және де 1 нүктесі екен. Қояйық. X-і минус 1 ғой. Так, минус 1-дің квадраты деп қоям. Y-ге неқта 1. 1 тең минус 1-дің квадраты дәреже жұп болатын, жаттап алыңыздар, дәреже жұп болатын болса, жақшаның иміні, жақшаның ішінде минус болатын болса, жойылып кетеді ол. Яғни теңдік орындалды, біздің B нүктесі де графикте жатады. Енді графикте жатпайтын мысал бар мекен. Так, 1 минус 1, минус 1, неяқта C жатпайды екен. Е жатпайды осын бар, бе? Е нүктесін қарасыңызды 5, минус 25 деп тұр. Сонда x-ы 5, y-ге минус 25. Функциямыз қандай? X-тің квадраты, y-тің орнына минус 25-ті қоям, x-тің орнына 5-ті қоям. Минус 25 тең 25 болып қалды. Екеуінің таңбасы екі түрлі болып қалды, сондықтан біздің е нүктесі жатпайды біздің графигімізде. Міне, нүктенің жататын жатпайтын тексеру негізі оп-оңай балалар. Келесі үште 111-ші есеп. Мына нүктелер, енді бұл жаңа x-тің квадраты, енді x-тің кубы осы функцияда жататын. Бұның графигі былай болады ғой. Осыны іздейміз енді. Жаңа біздің графигіміз былай болған. Так, мен давайте қайттан сол адам бастайын. 3-те 27 нүктесі. X-і 3, y-ге 27. Давайте мына функцияға орнына қоямыз. Y-ге орнына 27 қойдық. И x-тің орнына 3 қойдық. 3-тің кубы 27 екен, уже жаттап алған шығарсыздар. Я, 3-тің кубы дегеніміз ол 3 көбейту 3 қой, ол 27-ге тең. Сонда 27 мен 27 тең болды, яғни А нүктесі біздің графикке тиесілі. Келесі мен D нүктесін алып көрейін. Уже үйреніп алдыңыздар сіздер. Так, Y-тен X-і 0, Y-і 1 дейді. Y-іне 1 қойдым. X-тің, так, 0-дің 3 дәрежесі. 0 дегеніміз 0 болады. 0-ді бір-біріне 3 рет көбейтсеңіздер де 0 шығады ғой. Сондықтан бұл бізде тең емес, яғни D нүктесі тиісті емес деп жауап береміз. Мінекей балалар осылай. Келесі үште 112-ші тапсырма. Балалар түсінікті болып отырса, комментарияға жазып отырыңыздар. M-нің қандай мәндерінде мына нүктесі A нүктесі, например, мына y-тен x квадрат функциясының графигінде жатады дейді. A минус 3 және де m. Сіздер енді b нүктесін өздеріңізге қалдырам. Так, осы жату керек мынаның графигінде. Бұның графигі мынандай. Естеріңізде ғой. Так, енді теңестіруіміз керек. Осыны орнына x минус 3, y-ге m болып тұр ғой. Y-тің орнына m қойдық. X-тің орнына минус 3-ті қойдық. Минус 3-тің, так, квадраты. Сонда m тең минус 3 дегеніміз. Минус 3-тің квадраты дегеніміз. Минус 3 көбейту минус 3 қой. Ал минус 3-ке минус 3-ті көбейтеміз 9 болады. Яғни m-нің 9 болғандағы мәнінде біздің а нүктесі x квадрат функциясының графигінде жатады. Нүктенің жату-жатпаулығын тексеру соған байланысты есептер балалар оңай. Енді келесі кезекте y кубқа байланысты. Тағы да біріншісі а бізде минус 3 m. Тура жаңағы нүктенің координаттарын берген екен. Енді тексеріп көрейік x-тің кубы дегенге. X-і минус 3, Y-і M. Қояйық орнына, Y-тің орнына M-ді қойдық. X-тің орнына минус 3-тің кубы. Тең минус 3-тің кубы дегеніміз, уже минус жойылмайды, минус сақталады, 3-тің кубы 27. Яғни M-нің минус 27 болған мәнінде, мұна А нүктесі, жаңаға мұна функциямыздың, мұна бір функцияның графигіне тиесілі болады. Так, келесі кезекте 3-те 114-ші тапсырма. 3-те 114. Так, мына нүктелердің x квадрат функциясының графигіне жата ма дейді. Жарайды, b нүктесін алайын мен. Тура жаңа есеп қайтадан.
тура жаңында есептер 1.2-ден 1 және де 2.4-ден 1. Бұл бізде B нүктесі, и және де B нүктесі біздің мынау Y-тен X квадрат деген функцияма жатама. Мынау X-і, мынау Y-ге білесіздер ғой. Орнына қоямыз ғой, болды ғой. Y-тің орнына 2.4-ден 1-ді қоямыз. X квадраты X-тің орнына 1.2-ден 1-дің квадратын қоямыз. Көрейік. 4 2-ге өтсе 8, 8-ге 1-ді қосса 9. Яқта 2-ні 1-ге өтсе 2, 2-ге 3-ті қосса, 2-ге 1-ді қосса 3 квадраты. 9 бөлінген 4. 3-тің квадраты 9, 4-тің 2-нің квадраты 4, 4-тен 9, 4-тен 9 тең болды. Значит, бұл бізде жаңа графигімізге тиесілі болады. Міне балалар, 3-те 114-ті осылай тексересіздер. 3-те 115. Енді бұл жерде x куб деген функцияға байланысты, е? Так. Мен тағы да b нүктесін алайын. Жәрі s нүктесін алайыншы, мен s нүктесін. Минус 2-ден 1 және де 8-ден 1. Мына сандарды балалар, сіздерге қайта оңай болады, мына сандар калькулятормен есептей саласыздар. Мынаны мен сіздерге көрсетіп отырмын қалай орындайтынын. Біздің x куб деп жатама дейді. Көрейік, x мынау, y мынау. Значит, 8-ден 1 тең минус 2-ден 1-дің кубы. 8-ден 1 тең минус 2-ден 1-дің кубы, минус сақталады, 2-нің кубы 8, 1-дің кубы 1. Екеу тең болмай қалды, значит, сы нүктесі біздің графикімізге тиесілі емес болып табылады. Так, мінекей балалар, келесі кезекте 3-те 116-шы есеп. Бұл есепте негізінде, бұл есепті аттап кету керек болып тұрмаған. Негізінде, е? График салу керек, мен неқта график сала алмаймын, салған күннің өзінде табу қиын болады. Мынау нүктелердің қиылысу жерлерін біздің графикіміз былай орналасады ғой. Сондықтан бізге қолмен есептеп барып примерно біздің нүктелеріміз алдыңғы түзу сызық сызықты функциядағыдай әдемі болып қиылыспайды. Мынандай жерде орналасуы мүмкін, мынандай жерде орналасуы мүмкін. Сондықтан x мен y-ні табу бізге қиындық тудырады. Сондықтан бірінші қолмен есептеп алып, одан кейін барып графиктерін сіздер салыңыздар да өздеріңіз. Сол жерден тапсаңыздар болады. Мысалы 3-те 116 өздеріңіз мына x-сандарды салыстырып аласыздар. Мен 3-те 117-ні шығарайын. Просто мына x-ны салыстырып көріңіздер болады сіздер. 3-те 117. Мынандай функция берілген дейді. Минус x квадрат функциясын салыңыздар. Оның функциясының графигі былай орналасады. Былай. 0-де 0 нүктесінен бастап. Міне, яқта 1-де 1-де қиылысады. Соны графтерге саласыздар. График бойынша x тең, график бойынша x тең 0.7 және де минус 1.3. Минус 1.3 мәндеріне сәйкес y-тің мәндерін табуымыз керек. Міне, сол орнына қоя саламыз ғой, y тең минус 0.7-нің квадраты. Балалар, назар аударыңыздар, мына минус x-ге қатысы жоқ. Егер де жақшамен жазылса, онда жойылып кететін еді. Енді жақша жазылды, минус тұра береді енді алдында. Минус жойылмайды. 0.7-нің квадраты минус 0.49. Көріңіздер балалар, x 0.7 болған кезде y 0.49 болып тұр. Осы нүктені қазір мен қалай табатын едім, таба алмайтын едім. Түсініп тұрсыздар ма балалар? X-ның координата жүйеде 0.1 болатын болса, 0.7 дегенмен 0.49 деген бетіп y-тің табу қиындық тудыратын еді. Міне сіздерге тауып бердім. Мына нүкте x-і минус 1.3, ой, 0.7, x-і y-ге минус 0.49. Міне осыны сіздер нүктесін табуыңыздар да, примерні белгілеп қоя саласыздар. 3-те 117 осылай. Келесі 3-те 118. 3-те 118. Туры жаңында болар. Туры жаңа есеп. Минус x-тің кубы графигін саласыздар. Былай орналасады. Осы график бойынша, так, x-і минус 0, x-і жай 0.6 болған кезде y-ті табуымыз керек. Значит, минус 0.16-ның кубы. 0.16-ны бір-біріне 3 рет көбейтетін болсақ, так, қанша болады? 0.1216 болады. Мына нүктен қалай табасыздар қазір? Примерно табасыздар сіздер. Примерно, бай. Мынау 0 болатын болса, мынау 1 болатын болса, сіздердің нүктеңіз мына жерде орналасады. Мына жерлерде примерно. Міне тауып бердім сіздерге, осылай шығара беретін боласыздар. Так, видео ұнады деп ойлаймын. Жазыңыздар комментарияға, сіздердің комментарияңызды мен оқимын. Қалай былай осындай форматта түсірген жақсы ма? Қандай есептер сіздерге қиындық тудырып жатыр? Келесі жолы қандай есептер керек? Ойларыңыздың бәрін комментарияға жазыңыздар. Сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.